Солтүстік Қазақстан облысында тәртіп жөнінде кеңестің кезекті отырысы болып өтті. Шара барысында мемлекеттік қызметкерлердің тәртібі сөз болды. Ақтөбеде Сымбат жеке мектебі жанынан өзге ауданнан келіп оқитын балалар үшін интернат пайдалануға берілді. Енді 100 оқушы осында жатып оқитын болады. Петропавлда Қазақстан халқы ассамблеясының қорытынды форумы болып өтті. Бақылаушылар бұл институттың атқарған жұмысына оң баға беріп отыр. Солтүстік Қазақстан облысында тәртіп жөнінде кеңестің кезекті отырысы болып өтті. Шара барысында мемлекеттік қызметкерлердің тәртібі сөз болды. Облыстық тәртіп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Бұл жолы Есіл ауданының әкімі мен бөлім басшылары толықтай жиналған. Оған себеп облыс бойынша көрсеткіштердің барлығынан аталмыш аудан ең соңғы орында. Қызметтік этиканы бұзған мемлекеттік қызметкерлердің саны бойынша аудан көш басында тұр. Мәселен, Амангелді ауылдық округі әкімі міндетін атқарушы Шакенов міндетін асыра сілтеген. Ол Талапкер ауылының маңындағы ормандардың бірінде киіз үй құрып, сайран салып, артынша қол астындағы мемлекеттік қызметкер лерге ыдыс аяқ жоғызып қойған. Бұл әрекеті үшін ол жұмысынан босатылды. Шакеновке байланысты айтар болсақ, ол күйіз үйді демеушілердің ақшасына қойдыртыпты ғой. Менің сұрағым бар, неге сіз біздің қызметкерлерге жазбаша жауап беруден бас тарттыңыз? Бұл іс бойынша ақпарат беруден бас тарту деген мемлекеттік қызметкерлерге жараспайтын қасиет қой. Сіздердің ауданда мемлекеттік қызметкерлер қызметтік этиканы не екен білмейтін сияқты. Сіздің орынбасарыңыз қызметтік көлікті орынсыз пайдаланған. Облыс бойынша өткен жылы 3 қылмыстық іс қаралған. Өте жоғарғы көрсеткіш қой. Сонымен қатар жүргізілген арнайы тексеріс нәтижесінде Есіл аудандық мемлекеттік қызметкерлерінің жұмыс уақытында өзге істермен айналысқандары және жұмыс орындары тиісті дәрежеде еместігі анықталып отыр. Дәліздердегі қоқыс шашылып жатыр. Мемлекеттік қызметкерлер этика ережелерін сақтамайды да. Ғимараттарыңыз ескі, жөндеу жасалмағандығы жайында ештеңе айтпаймын. Бірақ дәлізде қоқыс жатқаны этика нормаларының сақталмайтындығының көрінісі ғой. Люди, которые сегодня заявят впечатлены. Енді әр бөлімде арнайы жұмыстар жүргізіледі, тәртіпке келтіру керек. Бір адамның кесірінен барлығы зардап шегеді. Сондықтан кінәлілерді жазалаймыз. Есіл ауданының атқарушы органдарына қызметтік тәртіп нығайту, сыбайлас жемқорлықтың мемлекеттік қызметке кір келтіретін теріс қылықтар мен әдеп нормаларын бұзудың алдын алу бойынша аудан әкімі Мұратбек Әбішевтің жұмысына тәртіптік кеңес мүшелері ең төмен баға берді. Сонымен қоса бұл іс бойынша облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атына арнайы хат жолды. Бұдан бөлек жиында тәртіптік кеңестің келер жылғы жоспары талқыланды. Ақтөбеде Сымбат жеке мектебі жанынан өзге ауданнан келіп оқитын балалар үшін интернат пайдалануға берілді. Енді 100 оқушы осында жатып оқитын болады. Әлия болашақта журналист болсам деп армандайды. Қазір қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінен республикалық олимпиадаларда топ жарып жүр. Оқушы Сымбат мектебінде білім алу мені армандарыма жақындата түседі дейді. Бұл мектепте озық технологиялар арқылы әрбір оқушыға білім бере алады. Және ең негізгі пәні физика, математика және ағылшын тілі. Бұл менің алдағы өмірімде ең қажетті мамандықтарға кіруіме жақсы пайдасын тигізетінін ойтамын. Біздеріңіз көріп тұрғанда бұл жерде барлық жағдайлар жасалған. Әрбір бөлмеде барлық қажетті заттармен жабдықталған, сәнді, заманауи бақытта жасалған. Уақыттың көпсін мектепте өткізуіме, біріншіден, екіншіден жаңа достар табуға деп ойлаймын. Байғанин ауданының тумасы Ердәулетте енді интернатта жатып оқитын болды. Ол кездейсоқ мүмкіндікті қалт жібермеді. Мен басында бұл мектепке түсіні ойлаған жоқым. Мен қалаға англисеге курсқа келдім дегенде, сол кезде осы мектепке хабарландыру болды. Осы мектепке балдар жинап отыр, тест тапсырып деп. Сол кезде мен де өзім бағым сынап көрейін деп келдім осы жаққа, сосын түстім. Ата-анасы ұлдарын мақтан тұтады. Ердәулеттің анасы Гүлжанар ұлының білімін осындай мектептердің бірінде жалғастырғанын қалапты. Жалпы біздің баламызды әуелден 5-ші класстан бастап осындай бір тереңдетілген мектепте оқытуды ойлап жүргенбіз. Ата-анасы ретінде 6 бітіргеннен кейін 7-ші класты оқырдама біз Назарбаев мектебіне алып келдік. Онда да жақсы тапсырды. Қазір резервный списокте тұр. Сол енді атана болғасын, баламызды осындай бір тереңдетілген мектепте оқыту
арманымыз еді. Аяқ астынан ағылшын курсына келгенде осындай хабарландыруды естіп, біз тапсырттық, өзі келіп тапсырды, екі турынан да өтіп, бізді осындай қуанышқа бөледі. Сымбат жеке мектебінде қазір 400 оқушы қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде бірдей білім алып жатыр. Мұнда сабақ беретін ұстаздар шетелдерден де шақыртылып тұрады. Елдегі алдыңғы қатарлы мектептер санатында. Жатақхана қазіргі заманауи үлгіде салынған, әрбір бөлмеде 4 адамнан тұрады. Іштерінде жаңағы жуынатын бөлмелері, шкафтары, барлық жағдай жасалынған балалар үшін. Бұның ішінде балалардың демалыс орталықтары бар, асханалары бар. Сонымен қатар читальный залы бар, оқу залдары бар. Интернатқа орналасып жатқан 100 бала байқаудан іріктелген. Байқауға облыс бойынша 760 бала қатысқан. Осы мектеп ашылған кезде Рабиға Мұхитқызына өзінше айтқан болатынбыз. Бұл мектепте тек қана Ақтөбенің балдары оқымасын, қаланың, ауданның балдары да оқысын деп. Үлкен себебі қанша дегенмен халқымыздың жартысы аудандарда, елді мекендерде тұрады. Бұл жерде де мықты, талантты, білімді балдар бар. Олар да осында келіп, қазіргі заманның талабына сай білім тәрбие алсын деген. Райбиға Мұхитқызына мыңдап рахмет. Сол біздің өтінішімізді қабыл алып, Қазақстанда бірінші рет деп айтуға болады. Мынау мемлекеттік, жекеменшіктік әріптестік аясында 100 орындық мектеп-интернат ашылды. Енді бұл жерде біздің өңіріміздің түкпір-түкпірінен келіп жақсы оқитын 100 бала осы жерде білім алады. Оның енді 85-і біздің жергілікті бюджеттен қаржыландырады, 15-ін Рабиға Мұхитқызы өзінің қаржысынан қаржыландырады. Мектепте спорт алаңдары этноауылға дейін бар, алдағы уақытта жылыжай да салынады. Петропавлда Қазақстан халқы ассамблеясының қорытынды форумы болып өтті. Бақылаушылар бұл институттың атқарған жұмысына оң баға беріп отыр. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының қорытынды форумы өтті. Ассамблея президент Нұрсұлтан Назарбаев құрған бірегей институт. Мұнда Қазақстанда тұрып жатқан 130-дан астам ұлт пен ұлыстың бейбітшілік пен ынтымақтастықта бір шаңырақ астында өмір сүріп, тілі мен діні салт-дәстүрін дамытуда. Форумға солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет қатысып, ассамблеяның атқарған жұмыстарына оң баға берді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ассамблеяның 25-ші сессиясында тұтас қоғамда және азаматтар бейбітшілік, тұрақтылық пен келісімнің өзегіне айналатынын білуі тиіс. Ұлттық бірлікті нығайта түсу, Қазақстан халқы ассамблеясының барлық бағыттарда жұмыс жасауы керек деді. Осы жиында ассамблеяда жаңа мүмкіндіктер, ең бастысы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруды айтты. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясының мерейтойлық сессиясында туған жер және Қазақстанның 100 жаңа есімі жобаларын жүзеге асыруды ұсынды. Бүгінде аталмыш жобаның жеңімпаздары анықталды. Солтүстік Қазақстаннан 8 азамат 100 жаңа есім қатарына еніп отыр екен. Қазақстан халқы ассамблеясы құрылғаннан бері үйімізде бейбітшілік пен тыныштық. Біз барлығымыз бір ұлттың өкілдеріндей бір шаңырақ астында өмір сүріп жатырмыз. Сол үшін барлықтарыңызға алғыс айтамын. Биылғы жылы облыстық ассамблея бірқатар жұмыстар атқарды. Облыстағы этномәдени бірлестіктердің саны өсіп, аналар кеңестерінің де қатары көбейіп отыр. Ассамблея қайырымдылық шаралар өткізуде басты назарға алған. Ассамблея проработала плодотворно. Ассамблея осы жылы жақсы жұмыс атқарды. Облыстағы этномәдени бірлестіктердің саны 25%-ға өсті. Қоғамдық келісім кеңесі 113-ке жетті. Аналар кеңесінің саны да артып отыр. Бұл елбасы мен облыс әкімі қойған мақсат міндеттердің орындалып жатқандығының айғағы. Форум барысында ассамблея жұмысына белсенді араласып, елдегі ынтымақтастық пен бейбітшілікті дамытуға қосқан азаматтарға облыс әкімі атынан құрмет грамотасы, алғыс хаттар табысталды. Сонымен қатар 1000 бала және журналистика саласындағы шаңырақ байқауының жеңімпаздары да марапатталды. Первый северный арнасының тілшісі Салима Сағындықова Қазақстан халқы ассамблеясы жұмысының жаңа бағыттарын ашатын үздік ақпараттық материал аталымында бірінші орынды иеленді. Қазіргі таңда облыс бойынша 203 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Форум ассамблеяның шығармашылық жұмдарда дайындаған мерекелік концертпен жалғасты.